Талдықорған қаласындағы жылу мен ыстық су құбырларының 65%-ын ауыстыруды қажет етеді. Жыл сайын жазда 5-10 шақырым ескірген жүйе ауыстырылады. Биыл жамау-жасқау жұмыстармен қатар қаланың оңтүстік-батыс ауданында да жаңа құбыр тартылуда. Облыс орталығының алдағы қысқа дайындығы туралы тілшіміз Олжас Керейхан айтып береді. Талдықорғандағы жылу мен ыстық және суық су құбырларының кейбір бөлігі қала орнағаннан бері ауыстырылмаған. Тек соңғы 5 жыл көлемінде ғана жаңалау жұмыстары қолға алынды. Коммуналдық сала мамандары әуелі жылу жүйесін жаңаламақ. Жалпы қаладағы жылу құбырларының ұзындығы 165 шақырым болса, осыған дейін негізгі бөлігі ауыстырылды. Енді үйлер мен жекелеген нысандардың ішкі жылу жүйелері және қазандықтарды жөндеу мәселесі тұр. Біздің теплосервисте 8 источник бар. Источниктің ішінде де 8 қазандықтарды ремонт жасап отыр қазір. Енді кейінгі кезде бюджеттің ақшасына дейді 5-6 3-4 котельный жаңадан салынды. Биыл тағы да бір котельный, 18-ші котельный восточный микроэнді салынып отыр. Ол да бұрын мысалы 8 гигакалорий болса сағатына, қазір 21 гигакалорий болады. Талдықорған қаласының өсуіне орай жыл сайын жылу және су құбырлары да тартылып жатыр. Жаңадан бой көтеріп келе жатқан оңтүстік шығыс ауданына биыл 5 шақырым құбыр тартылды. Изоляциялық құбырлар жылуды жақсы сақтайды және бағасы да арзан. Бұл жұмыстарды атқаруға республикалық қазынадан 1,5 миллиард теңге бөлінген. Срок службы у них повышен. Изоляциялық құбырлардың ортасында мыстан жасалған сым бар. Егер құбыр жарылған жағдайда сол сым арқылы қай жерде жарық пайда болғаны жөнінде орталық қазандықтағы бақылау операторына дабыл түседі. Бұл апат болған жерді тез анықтауға мүмкіндік береді. Ескі құбырларды жамап жасқап ауыстыруға биыл қала қазынасынан 120 миллионға жуық теңге бөлінген. Қазір әрбір мердігер мекеме өз аумағында жұмыс жасап жатыр. Сейчас стараемся вообще. Үкіметтің тапсырмасы бойынша біз қалада құбырлардың бәрін жаңа технологиямен ауыстырып жатырмыз. Бұл қаржыны үнемдемен қоса жылу сақтауға да тиімді. Негізгі дәнекерлеу жұмыстары атқарылып болды. Енді құбырларды орналастырып және жабу қалды. Жылу орталығы мамандарының айтуынша алдағы бірнеше жылда қаладағы жылу жүйесі толық жаңаланады. Биыл 10 шақырым ауыстырылса, келе жылы тағы бір бөлігі осылайша кезең-кезеңмен жасалмақ. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Талдықорған.